Өңірге Қазақстан Республикасы сауда және интеграция бірінші вице-министрі Арман Шаққалиев келді. Солтүстік Қазақстан облысына жасаған іссапарын үкімет мүшесі Петропавлдағы өндіріс орындарын аралаудан бастады. Бірінші болып Радуга серіктестігінің қоймасымен танысты. Көлемі 7000 шаршы метр болатын жерде өндіріс орнынан шыққан өнімдер үлкен көлемде сақталады. Құлды уже современный. Қойма заманауи деңгейде жабдықталған. Едені мен төбесі тиісті талапқа сай. Жүк артатын арнайы көліктер де бар. Нысанды өзімізге ыңғайлы етіп салдық. Аталған кәсіпорында көкөніс сақтау қоймасы да бар. Сыйымдылығы 2000 шаршы метр. Қазіргі таңда нысанның 90% толық. Жалпы Радуга серіктестігі өнімдерін еліміздің барлық дерлік аймақтарына жібереді. Тек батыспен ғана байланыс орнатылмапты. Что касается овощных хранилищ и складских помещений, мы видим дефицит существенный. Батыс Қазақстанда көкөніс сақтау қоймасына қатысты тапшылық байқалады. Ол жақпен байланыс орнатуға ниет танысаңыздар, мемлекет тиісті көмек береді. Мүмкіндіктеріңіз болса, бұл жұмысты тезірек бастау керек. Кейіннен Арман Шаққалиев солтүстік фанер комбинатына ат басын бұрды. Қазіргі таңда кәсіпорын ламинатталған және жиһазға арналған материал өндіруді мықтап қолға алған. Вся фанера у нас из березы изготавливается. Часть березы с наших рубок Северо-Казахстанской области. Кәсіпорынның жылдық қуаттылығы артуда. Жыл басынан 18 мың текше метр өнім өндіру жоспарланса, қазір көзделген меже 30 мыңды құрайды. Өніміміз сұранысқа ие, өзіні жақсы қырынан көрсетуде. Қазіргі таңда Германияға тауардың алғашқы легін жібердік. Ешқандай шағым келіп түскен жоқ. Сауда және интеграция бірінші вице-министрі бас соққан кезекті нысан Рим Казагра серіктестігінің қағаз шығару фабрикасы. Желі целлюлоза мен макулатураны пайдаланады. Кәсіпорын арзанда қымбатта өнім өндіруге қауқарлы. Қазіргі таңда өндіріс ошағынан сүлгілер, гигиеналық және А4 форматындағы қағаздар шығарылады. Қазіргі таңда маслодел Петропавл серіктестігі де ісін өрге домлатуда. Кәсіпорын ауқымын кеңейтіп жатыр. Жақында жаңа желі іске қосылып, өндіріс ошағының қуаттылығы артпақ. На 50% увеличивается мощности. Қуаттылық 50%-ға артпақ. Қазіргі таңда біз тәулігіне 500 тонна сүт өнімдерін өндірудеміз. Жаңа цехты іске қосқан кезде 750 тонна тауар шығаруды жоспарлап отырмыз. Серіктестік өнімі өңірімізбен қатар оңтүстік пен батыс Қазақстанда да сұранысқа ие. Күніне өндіріс ошағының аумағынан 10-12 вагон сүт өнімі әкетіледі екен. Соңғы болып Арман Шаққалиев Петропавл электротехникалық зауытында болды. Кәсіпорын биыл 4000 трансформатор шығаруды көздеп отыр. Тауардың 90% ТМД елдеріне экспортталмақ. Жалпы арнайы ұйымдастырылған тур соңында сауда және интеграция бірінші вице-министрі өңірдегі өндіріс орындарының жұмысына жоғары бағасын берді. Шаруашылық өндіріс, мынау промышленный өндіріс жағынан, қай жағынан қарасақ, бізге енді біз көріп отырмыз. Мемлекеттің қолдауымен мына бизнестің инициативалары көбейіп отыр, өндіріс көбейіп отыр. Ол енді бізге енді салық жағынан жұмыс орындары, жаңа жұмыс орындары құрылады. Ол бізге енді өте маңызды. Жоғары баға беремін. Біріншіден бұны құрып отырмыз. Бәрі жұмыс істеп жатыр. Өз сөзінде Арман Шаққалиев мемлекеттен тиісті көмек міндетті түрде көрсетіліп, кәсіпорындар қолдаусыз қалмайтынын айтты. Алдияр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.